Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, alemlerden Rabbisi, asa jugarı Allah'a maqtau madaqtarımız, Peygamberimizga, onun otbasına, jene sahabalarına Allah'tın iyiligimen selemi bolsın dep, biz berekeli kitap bolgan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı turalı kitapta odan ayrı okudu jalgastıramız. Ostan aldıngı sabahımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ni alganın jene sol Mekke'degi barlık puttardı öz kolumen kıratkanın jene sodan kiyin özünün sahabaların jan jaka айналадағы қандай путтар бар, адамдар Аллаһтан басқа құлшылық ететін бәрін сындырып тастауға жібергені туралы өткен болатынбыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Меккені алғаннан кейін Таифта тұратын Хауазин тайпасы Аллаһтың елшісіне саллаллаһу алейхи ва саллям қарсы соғысқа шығуды шешті. Олар өздерімен бірге 12 мың әскер ер адамдар бүкіл әйелдерін, бүкіл мал-мүлкін, балаларын алып шықты. Не үшін? Өйткені олар осынысымен біз тек міне осының барлығын айырылсақ қана қайтамыз, оған дейін қайтпаймыз. Яғни барлығымыз пида боламыз деді. Аллаһтың елшісіне қарсы соғыста. Бұл күпірліктің бір сондай қырсықтықтың өте бір ұлы көрінісі еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларға қарсы 12 мың әскермен шықты. Және сол әскерлерінің ішінде көп жаңадан исламды қабылдаған адамдар бар еді. Жастар бар еді. Соғыс көрмеген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тәрбиесінде болмаған Мекке ашылғаннан кейін көп адам исламды қабылдады. Және мұсылмандар өздерінің сондай көп болғандығымен не істеді? Сүйсінді. Тамсанды өздерімен өздері. Сүйтті де олар жүректеріне оларды ешкім жеңе алмайтындай болып көрінді. Сүйтіп олар Хунайн деген жерге жеткен кезде Хауазин тайпасының садақшылары төбелердің арасында жасырынып, оларға қарсы оқ шашты. Әрі оқ шашқан кезде де өте көп оқ шашты. Және соған қоса жаяу әскерлері де тап берді мұсылмандар күтпеген жерден. Және олар мығым тұрды. Міне сондықтан да мұсылмандардың әскерінің көбі кімдер еді? Жаңа дінге келген адамдар, жастар, солар қаша жөнелді. Өйткені олар дінде де жаңадан келген адам еді, әрі соғысқа да жаңадан шығып жүрген адамдар еді, жастар. Сүйтті де олар қаша бастады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жанында тек онымен бірге ең жақын өзінің сахабалары қалды. Отбасы мүшелері қалды. Аббас деген көкесі қалды. Абу Суфиян қалды. Сүйтті де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айқайлап даусымен ұрандатты. Мен Мұхаммад. Және бұда ешқандай өтірік жоқ. Әрі мен Абдул Мутталибтің ұрпағымын. Және бұда ешқандай өтірік жоқ деп ұрандатты. Сүйтіп өзінің сахабаларын, өзінің туыстарын өзіне шақырды. Қашпаңдар, жиналыңдар деп. Сүйтті де Алла Тағала мүминдерді өзінің күш қуатымен өзінен болған періштелердің күш қуатымен бекемдетті. Және мұсылмандарды қайтадан пайғамбардың алдына әкеп жинады. Және сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ер жүректіктің керемет үлгісін көрсетті.
ол тіпті жау деген шауып келе жатқан кезде басқа мұсылмандар жастар қашып бара жатқан кезде ол өзінің қашырының үстінде жалғыз қалуға жақын қалған кезде қашырынан түсті тіпті. Қашырдың үстінде отырған адам батылдау ма, немесе соғыс болып жатқан кезде қашырының үстінен түскен адам батылдау ма? Әрине түскен адам батылдау. Не үшін? Өйткені қашырдың үстіндегі адам, немесе аттың үстіндегі адам, ол бәрібір қорғалу жағынан не болады? Бекемдеу болады. Ал жерге түскен адам, оны ат басып кетуі мүмкін, түйе басуы мүмкін, ол бәрібір төменде болады. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам түсті. Сөйтті де, не үшін? Өйткені мұсылмандардың арасында жаяу әскер көп болатын. Солар пайғамбарымызға қарап, үлгі алу үшін, тоқтау үшін, қайту үшін. Сөйтіп, Алла Тағала бұл шайқасқа періштелерді қатыстырып, Аллах Тағала мұсылмандарға осы Хауазин тайпасының үстінен, дұшпандардың үстінен жеңіс берді. Міне осы шайқаста Хауазин тайпасы жеңілгеннен кейін, олардың басым бөлігі тайфқа қашып кетті. Бала шағаларын, әйелдерін тастап кетті бәрі. Сөйтіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам ол жаға көп хауазиндіктер түсті. Әйелдері ол жаға түсіп қалды. Балалары ол жаға түсіп қалды. Бірақ хауазин тайпасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның жалпы ол кезде арабтар шежіресі бойынша бір-біріне жақын болатын. Яғни түп негізі барып бір атаға тірелетін. Сөйтіп Хауазин тайпасынан 14 адам пайғамбарымызға келді. Сөйтіп не айтты? Өтініш айтты. Я Расулуллах, біз сізге бөтен емеспіз. Мына әйел балалар да бөтен емес. Бұларды яғни ол жағылып құлдыққа біз қимаймыз деді. Сонымен өтініш айтып пайғамбарымызға мейірбандық танытуын, иә, кешірімділік танытуын, оларды жіберуін сұрады. Олша бөлінген болатын. Пайғамбарымыз олжаларыңды қайтарыңдар деп айта алмайтын. Және оны айтпады да. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өз өнегесімен ал маған қатысты менің қолымдағы олжа болып маған бөлінген нәрсеге келетін болсақ, мен оның бәрін бердім деді. Қайтардым деді. Бос оның бәрін деді. Жібердім деді. Сөйтіп керемет кешірімділіктің, мейірбандықтың үлгісін көрсетті. Ал пайғамбар солай істеп тұрған екен, саллаллаху алейхи уасалам. Оның жанындағы сахабалар жоқ, біз алып қаламыз дейді ма? Әрине алып қалмаймыз дейді. Онда пайғамбарымыз саллаллаху бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам берген нәрсе, біз де бас тарттық. Бостандыққа жібердік деп. Сөйтіп барлық қолға түскен балалар, әйелдер, әскер барлығын не істеді? Пайғамбарымыз және сахабалар қайтарды. Босатты, азат етті. Бұл мейірбандықтың ұлы өнегесі еді. Сөйтіп тұтқынға түскендердің барлығын жіберді. Басқа сахабалар да солай істеді. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам Хауазин тайпасымен шешкеннен кейін, яғни Хауазин тайпасы жеңілгеннен кейін, ол енді Таифқа қарай жол алды. Өйткені әлі де болса Таиф қаласы исламды қабылдамаған. Және Хауазин тайпасы да сояққа қарай қашты ғой адамдардың басым бөлігі. Сол үшін ол Таифке барды. Таифке барып, ол 18 күн бойы сол қамал, Таиф қаласы тастан құрылған қамал болатын. Сол қамалды ол қоршауға алды. Және сахабалар 18 күн бойы шайқасты. Сол шайқаста ең бірінші боп катапульта деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам қолданды. Катапультаны білесіңдер ғой не, иә? Тас лақтыратын не құрал, қару үлкен болады. Сондайды қолданды. 9-шы жылы Хиджраның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам Мединаға қайтып келгеннен кейін ол Табукке не жасады, жорық жасады. Бұл Табукка жасалған жорық өте ауыр, ыстық күні жасалған болатын. Өте ауыр жағдайда жасалған болатын. Сол кезде жемістер піскен болатын. Және күннің ыстығы соншалықты адамдар қалғысы, барғысы келмеген жорыққа. Әрі
200'lerden köbü sıltau aytıp, anau aytıp, mınau aytıp sol şayhasqa qatıspadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı şayhasqa şuğudı şeşken kezde ol müslümanlardan Allah'tın yolunda mal mülk sarp etu. Yani osı nege jorqqa dayındaluğa at, jihaz, qaru dayındalın. Aqşa bölüğün olar mal mülklerinen sütüp şahırdı müslümanlardı. Ündeu saldı. Mine sonda Osman ibn Affan radıyallahu anh, Allah'a razı olsun. Bükül ümmettin atınan. Jalğız özü 300 tüyeni üstüne yer toqımı men, üstündegi jamlığısı men osı jorqa arnat berdi. 300 tüye nindi aqşa. Jene osıgan qosa 1000 dinar altın aqşa berdi. Qaruğa, tamaqqa, basqağa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sögizde osı künnen keyin Osman ne istese de ol oğan ziyan bolmaydı. Yani Allah onun kes kelgen künasın keşiret dedi. Bırak Osman onday jamandık istemeydin eşkaşan. Bırak ol osı ismen Allah tağalanın keşirimine iyi oldu dedi. Sonduktan da budan biz kanday payda alamız. Elde bir adamdar İslam üşün қайратын, күшін, жігерін, білімін жылдар бойы немесе ұлы үлесін қосқан болса, ә? Және олар өздігінен немен танымал болған болса, шыншылдығымен, сүннетті, Құранды жақсы көретіндігімен, ә? Күндердің бір күнінде бір беймәлім біреу келіп, ой, анау пәлен деген ұстаз анандай екен, ол мынандай екен, ол мурджит екен, ол хавариж екен, ол ихван екен, ол анау екен, ол мынау екен деген сөздермен ондай адамдардың мәртебесін түсіруге болмайды. Е? Сондықтан да міне өткені олардың істеп атқан ісі ондай адамдардың ислам дінін таратуға бұл міне осындай қомақты не болады? Үлес болады. Және бұндай қомақты үлес ондай адамға не қылады? Көмектеседі. Және ол ескеріледі. 200'lerden köbü bul nege şıkpadı. Bul jorqqa şıkpadı. Mine jorqqa şıkpagandardan qatarında 3 sahaba da boldı. Olar ardaqtı sahaba boladın. 200'lü bolmaydın. Şınşıl boladın. Solardın, solar Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, jene Mirara ibn Ar-Rabih degen 3 sahaba. Бұл туралы Қағб ибн Малик өзінің ұзын хадисінде айтып береді. Оны инша Алла сендер үлкейсеңдер ол хадисті өтесіңдер. Бірақ қысқаша оның мағынасы Қағб ибн Малик осы Табукқа жорық жарияланған кезде дайындалу. Ол бармаймын деген жоқ, барам деді. Бірақ кейінге, әлі үлгерем ғой деді. Сөйтіп күндер өтті. Әлі үлгерем ғой. Мына тұрған базар керек нәрсемді сатып аламын, түйімді дайындаймын да барам ғой деді. Сүйтіп жүріп, сүйтіп жүріп, сүйтіп жүріп, ол түйе алуға да, не басқа нәрсе істеуге де үлгермей қалды. Ертең кетейін деп атыр, жолға шығайын деп атыр. Ей, мен бүгін алам кешке деп, соны кеште қалды. Ал ертеңіне қараса олар кетіп қалыпты. Әй, үлгерем ғой, әлі жетіп алам қазір, қазір сатып алам да, олардың ізінен жетіп алам деп, сүйтіп-сүйтіп қалып қойды. Неге? Өзінің салғырттығына. Өзінің осыған жеңіл қарауына. Сүйтті де ол қалып қойғаннан кейін, бара алмағаннан кейін өте қатты өкінді. Бірақ оған берілген мүмкіндік кетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сосын сол қиын жорықтан барлық сахабалармен қайтып келгеннен кейін сол жерге барған кезде сұрады, қап қайда деп. Сонда адамдар айтты, ол шыға алмай қалды деп. Оның сөзін сөйлегендер де болды. Ол шыға алмай қалған шығар енді. Әлде бір нәрсе оны ұстап қалды ғой, әйтпесе ол шыншыл ғой деп. Өйткені ол пайғамбарымыздың қасында ол не болған? Өте шешен кісі. Пайғамбарымыздың атақты ақындарының бірі болған. Өте шыншыл адам болған. Міне сондықтан да оның
Hikayesini Allah Teala Kur'an'da kıyamet günü deyin aytkızadı. Tevbe suresinde. Tevbe suresinde Ka'b ibn Malik'tin hikayesi aytılgan. Şeyni sol adamlarga ülgü bolsın deyin. Sütüp Ka'b kalıp koydu. Sütüp kalanın içinde jürdü. Ne istesem ikin deyip. Peygamber kelgenden keyin ne aytsam ikin deyip. Sonda olgan tosqandar aytı. Hey, mına adamlar aytıyor bir sıltau aytıp atır koy. Sen de bir sıltaudu oylap tapsayşı oyundan şıgar. Sen Peygamber keşiret. Peygamber keşirimdi koy. Allah'tan da senin için keşirim suray. Belkim Allah da seni keşiretin şar. Ötürk ayta sal deyip atır koy endi. Sütüp jürdü jürdü olup çoğuk. Men Peygamberge ötürk aytpayım dedi. Men Peygamberge ötürk aytkanım men Allah Tağala bärin körüp tur dedi. Мен Аллахпен шыншыл болуум керек деди. Мен одан да шындыгымды айтам деди. Ал Аллахтын элисинен кеширим сурайм, Аллахка тәубе эттим деди. Сүйтүп ол пайгамбарыбыз кайтып келгенден кийин мешитке кирип барды. Сүгүздө пайгамбарыбыз аны көргөндөн кийин, кап салим бергенден кийин пайгамбарыбыз оган жымыйып карады. Бирок жымыйып караганда кандай жымыюу мен? Кап аны өзү айтат. Ол маган ашуланган адам жымыйып карайды го. Дәл сондай қараумен қарады дейді. Сүйтті де, неге қалды, не нәрсе сені қалдырып қойды деп айтты дейді. Сол кезде қап осы керемет сөзді айтты. Уа Аллаһтың елшісі. Аллаһтың атымен ант етем деді. Егер қазір мен осы дүниенің патшаларының бірінің алдында отырғанымда, мен міндетті түрде әлде бір нәрселерді айтып, сылтау тауып, бір нәрселерді айтып, оның алдынан кешіріммен шығып кетер едім деді. Бірақ мен сіздің алдыңызда отырмын, Аллаһтың елшісі. Және мен білем, бәрібір сізге қазір мен әлде бір сылтауымды өтірік айтсам, Аллаһ Тағала мені көпке бармай жазалайды. Сондықтан да мен ешқандай үзірім болмады. Осындай кейінге қалдырып қалып қойдым деді. Сүйтті де пайғамбар бар күт деді. Сосын Аллаһ Тағала Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға уахи етті. Оған байкот жариялау. Бүкіл мұсылмандар пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям онымен 50 күнге дейін сөйлеспей қойды. Сәлем берсе сәлемін алмай қойды. Не үшін? Өткені оны тәрбиелеу үшін. Ол өкіну үшін істегеніне. Оған жер тар болып кетті. Әлгі екеуіне де дәл солай істеді. Мунафиктардың айтып келген сылтауын қабылдады пайғамбарымыз. Аллаһқа қалдырды. Ал мынау мүминдерді байкот жариялады. Не үшін? Өйткені олардың мүминдік сипаты бар еді, шыншылдық сипаты бар еді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өздігінен еш нәрсе істемейтін. Ол тек өзіне уахи етілген. Және ол бұларға не болды? Сабақ болды. Олар 50 күн бойы жер тар болды оларға. Не істеуін білмейді. Аллахқа жалварынды, жылады. Тіпті осылардың ішіндегі Хилал бин Умайя деген кісілер өте кәрі кісілер еді. Жылай беріп үйінен шықпайды. Ең соңғы күндері пайғамбарымыз тіпті әйеліне айтты. Қабыпты тастап үйіне бар деді. Әйелдеріне айтты. Сонда әйелі әкесінің үйіне кетті. Қабып бір өзі қалды. Сондай шыншыл тәубемен тәубе етті олар. Кейін Алла Тағала ол туралы аят түсірді. Алла Тағала Аллаһтың елшісін сахабаларды кешірді. Және әлгі үшеуін де кешірді деген Құранда олар туралы аят түсірді. Сөйтіп соны естіген сахабалар бірден сол мезетте Қағыпқа хабар жеткізуге асықты. Бірден біреулері атқа мініп шаба бастады. Бұлар бірақ ішіндегі ең тапқыры жүгіріп барып бір төбенің үстіне шықты. Сөйтті де сояқтан айқайлады ғой. Әй, Қағып, сүйінші, сен кешірілдің. Сонда Қағып ананың дауысын шабарманнан бұрын естіп қойды. Сөйтті де өзінің үстінде жалғыз қамисы болатын, бай болмайтын көйлегі. Сол көйлегін жейдесін әлгі кісіге шешіп берді сыйлыққа. Сөйтіп пайғамбарымыздың мешітіне қарай жол алды, асығып қуанып. Сөйтіп келіп еді, сахабалар оны істеді. Сахабалардың ішінен орнынан тұрып күтіп алғандар болды оны. Сөйтіп ол кешіріліп, міне сондай бір ғибратты уақиға болды.
Және ол кешірілгендігі үшін өзінің бір бағы болатын, құрма бағы. Соны Аллаһтың жолына сарп етем деді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оның барлығын сарп етпе деді. Өзіне алып қал деді. Міне осы вақиға аталған сура Тауба сүресі дейді. Және осы сүреде Алла Тағала сол жорықтан қалған 200-ді мунафиктерді әшкереледі. Олар саған сылтау айтып келеді, бірақ олардың барлығы өтірік айтады. Аллаһ Тағала олардың өтірігін білет деп, әрі шыншылдардың шындығын ашты. Міне осы шайқаста Айла деген жердің Юханна бин Рауба деген әмірі келіп, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямен келісім шартқа отырып, оған не істейтіні берілетіні және оған джизия салығын төлеймін деді. Джизия деген не ол? Мұсылмандар әлде бір елге барса, жорық жасап, оларға не исламды қабылдаңдар дейді. Сонда өздерің де мұсылман боласыңдар. Не исламды қабылдамасаңдар да өздеріңнің дініңде қалыңдар, бірақ исламға қарсы соғыспайсыңдар, мұсылмандарға джизия салығын төлейсіңдер. Жыл сайын бір рет. Адам басымен. Адам басымен болғанда тек соғысқа жарайтын еркектердің санымен. Шалдардан, әйелдерден, балалардың басына джизия алынбайды. Түсінікті ғой? Міне сол соған көніп джизия төлейтін болып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол жерде, содан кейін Джарба, Азрух деген жерлерінде әмірлері келіп, дәл солай келісімге отырып, джизия төлейтін болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям олардың әрқайсына жарлық жазып берді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Думат деген жердегі Укайдермен де келісім шартқа отырып, ол да джизия төлейтін болды. Сөйтіп мұсылмандар бұл жорықтан немен олжалы болып қайтты, жеңіспен қайтты. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Табукта 2 апта болды. Кейін Мединаға кеп, әрі жолда бірде бір шайқас болған жоқ. Яғни сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Табук шайқасынан да немен жеңіспен олжамен оралды. Осы бүгінгі сабағымыз балалар, аса жоғары Раббымыздан бізге алған білімімізді пайдалы етуін және осы білімдерімізге сәйкес амал етуімізді және осы білімдерімізді өзгелерге таратуымызды Алла Тағаланың шынайы құлдар болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.